Ассаламу алейкум, сіздермен ауылдағы гараж. Мына приораның сүйегі кеше краскіге дайын еді. Тұрған жерінде крас шашамыз ба деп ойлап едік. Бірақ жаңбыр жауып кетті. Бүгін қар жауып отыр. Сонымен аудиді шығарып, мынаны кіргіздік. Мына аст жағына мына сияқты краска жасадық. Мына жағы серебристый, мына жағы сәл темнелау. Енді аст жақтарына шашылды. Мына жері өзінікі кішкене ұқсағандай болып тұр. Қазір қолдан жасаған краскамыз. Бір слой шашылды, тағы да бір слой шашамыз, сосын мына жақтарына серебристый шашамыз. Шашайын деп отқан краскамыз серебристый металлик. Мынау сияқты болып шығару үшін красканың тек өзін ғана шашамыз, бірақ красканың өзі металлик, ол уақыт өткесін түсіп қалады. Соның үшін оған отвердитель қосамыз. Кез келген лактың отвердителін қосуға болады, немесе сатып алса болады грамдап. Отвердительді 100 граммға 10 граммнан есептейміз. Одан қатты көп болып кете берсе де болмайды, ол красканың құрамын өзгертіп жібереді. Краскасы бетіп тұр, бұйырса 2 слой жібердім. Мына бетіне лак шашылмайды, осымен қалады. Міне кішкене жылтырап тұр. Отвердитель қосылғасын, кішкене қатты болады, бұл да анау-мынауға түсіп қала бермейді. Мына жағында міне, мына жер өзінің краскасы. Мына скотчқа да краска шашылмаған көрініп тұр. Мына жер свежий краска. Осы жерде кішкене бүйтіп плавный переход жасап жібердім. Краскада ондай қатты разница жоқ, нормальный болып тұр. Мына жағында да төбесіне вообще краска ұрылған жоқ. Мына жерге дейін ұрылды краска. Осы жерде переход болды. Так, енді мына жағында. Мына жағында міне мынандай болып тұр. Мен бүгін кеш болып кетті, шығарып тастайтын. Ертеңге дейін тұра тұрады, енді бұйырса. Ертең шығарып тастап, сосын аяққа тұрғызып, моторлары жинала береді. Сыртқы бөлшектерін бөлек отдельно крас етеміз бұйырса. Бүгінгі енді осымен аяқтайын деп отырмыз. Келесі кездескенше сау болыңыздар.